Ақиқ ақын Мұқағали өлең ермек емес, елге аманат деп таниды. Мен дағы өлең жазбаймын ермек үшін деп, абай сарынымен жырлаған жырында ұлы ақын жаққан сәулені ұрпақ сөндірмесе екен деген сезімде болды. Олай болса, ұлылардың ұран ретінде жазылған осы бір жырын назарларыңызға ұсынып қояйын. Мен де өлең жазбаймын ермек үшін немесе өлмеу үшін, жазам жырды мен, жасырмаймын жаралы жүректерді емдеу үшін. Ермек үшін белгілі жырламасын, ермек десе ел мейлі тыңдамасын. Өтсем болды арқалап адамдардың қуанышын, шаттығын, мұң наласын. Қуат алып абайдың тіл күшімен, жыр жазамын абайдың үлгісімен. Абай болып табынсам бір кісіге, абай болып түңілем бір кісіге. Білмеу үшін, құлқынды жемдеу үшін, мен де өлең жазбаймын ермек үшін. Жаздым үлгі жастарға бермек үшін, абай жаққан бір сәуле сөнбеу үшін.